Эфирде жаңалықтар қызметі, студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Қарағандыда Серік Ахметовке қатысты сот процесінде 21 шенеуніктің ісін жүргізген тергеушіден жауап алды. Соңғы 3 процестен қалған Алексей Шевченконың әрекеті экс-премьер мен қорғаушылардың наразылығын тудырып отыр. Тасқыннан зардап шеккен Шалғайдағы ағайынға үй берілу науқаны әлі де жалғасып жатыр. Облыс басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков Сарытөбе ауылына барып, су жаңа баспаналардың сапасын көріп, құшақ жая қарсы алған халықпен кездесті. Қарағандыдағы Жұлдыздар аллеясы тағы бір есіммен толықты. Жаңа ескерткіш белгі Қазақстанның халық әртісі Мақпал Жүнісова атына берілді. Қарағандыда Серік Ахметовке қатысты сот процесінде 21 шенеуніктің ісін жүргізген тергеушіден жауап алынды. Соңғы 3 процестен қалған Алексей Шевченконың әрекеті экс-премьер мен қорғаушылардың наразылығын тудырып отыр. Өйткені Қазақстанның мемлекеттік істер және жемқорлыққа қарсы әрекет агенттігінің қызметкері сотта қарасын көрсетпесе де, іске қатысты куәлерді әкетіп жүрген. Осы күнге дейін сотқа келмей жүрген Алексей Шевченко алдыңғы 3 процестен қалғанын шақыру қағазының кеш берілгенімен түсіндірді. Сотта төбесін бірінші рет көрсеткен соң тергеушіні прокурорларды қойып, айыпталушылардың өзі бірден сұрақ астына алды. Бұрынғы қорғаныс министрін тәртіп сақшысының куәгерлерді жеке көлігімен сотқа жеткізіп, жиі қоңырау шалғаны ашуландырды. У свидетеля Шевченко также коллаборировал, вот так вот все и закрутить, и не отвечать конкретно на вопросы, понимаете? Я уже отвечал, я уже говорил, так далее, так далее. Это ну, способ уходить от конкретного ответа. Поэтому для нас непонятно, почему свидетелей защиты обеспечивают явку, в данном случае свидетель Шевченко. 21 шенеуніктің ісін жүргізген мемлекеттік істер және жемқорлыққа қарсы әрекет агенттігінің тергеушісінен қорғаушыларда кезек-кезек жауап алды. Тіпті бір сұрақты бірнеше рет қайталаған адвокаттар судья Исламхан Есенбаевтың көзіне түсті. Ал бұрынғы премьердің қорғаушыларында Алексей Шевченконың кейбір куәгерлерге қысым жасады деген күдік бар. Ажмұратов допрашивался в присутствии своего защитника, которого пригласил сам. Было предоставлено право ознакомиться с данным протоколом допроса, сделать какие-либо замечания, ходатайство, подлежащее обязательному внесению в протокол. В данном праве ни Ажмуратова, ни его защитника Арзамаса никто не ущемлял. Данное право было реализовано, данного рода ходатайство не поступало. В последующем каких-либо жалоб со стороны Ажмурата, либо его защитника в части оказания давления не поступало. Бірақ сот процесінің үш шақыртуында да болмаған Шевченко іске қатысты куәгерлер мен зардап шеккендерді судьяның тікелей бұйрығымен жеткізіп отырдым деп ақталды. Ал Стальцинк пен Дор Сервис Плюс Астана компанияларының басшылары процесте жауапты өз еркімен берді дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тасқыннан зардап шеккен Шалғайдағы ағайынға үй берілу науқаны әлі де жалғасып жатыр. Облыс басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков Сарытөбе ауылына барып, су жаңа баспаналардың сапасын көріп, құшақ жая қарсы алған халықпен кезікті. Ауылдағы жаңалықта тілшіміз тарқатсын. Осылайша шаттығы қойнына сыймай қожайын бөлмеге толы үйін өз аралап таныстырды. Үйіндіге айналған баспанасы бар жоғы бір айдың ішінде сықпыттай болғанына көзі көрсе де өзі сенбей жүр. Мен өзімді сапай санап отырғанда үш күнде фундаментін тұрғызды, төрт күнде іргесі тұрды, төрт күн WSK-сын жасады, үш күнде шатырын қойды. Сосын қалғаны мына шүкір несі ғой, әдемілеуі бар, несі бар. Күн санап баспанасына кіруге асыққан мұнда тағы 16 отбасы болған. Алтай құрылыстың алдындағы күркеде өмір сүрген. Оларға бюджеттен 23 миллион тағы материалдық көмек түскен. Енді тек керегесі кең шаңырағы биік үйлерінің босағасы берік болуын тілеп отыр жұрт. Сізге кімдерге дұрыс бізге қарағаныңызда мынадай қиын шақта қалдырмаңыз. Қалдырған жоқсыңдар. Біз дауа қылып сіздердің арқасында былай жүрміз. Дауа сендер аман болыңдар. Өз еліңізді алмаңыз. Осында бақытты болып тұра беріңіз. Мен жасым 68-де шыдадым мұндайға. Рахмет. Сіздің арқаңызда. 100 жасаңыз. 48 үйі суға кеткен ауылда қазір қаз-қаз тігілген жаңа үйлер көрік беріп тұр. Облыс басшысы жаңа нысандардың сапасына алаң болмауын қадап айтты. Гүлназия Мирханқызы, Ислам Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қарағандыдағы Жұлдыздар аллеясы тағы бір есіммен толықты. Жаңа ескерткіш белгі Қазақстанның халық әртісі Мақпал Жүнісова атына берілді. Еліміздің еңбек сіңірген әртісі жерлесіміз Жұлдыз белгісінің ашылу салтанатына қатысып, жанкүйерлерін өз өнерімен қуантты. Жұлдыздар аллеясының құрмет кітабына атыңызды алтын әріппен жазып қалдырыңызды сұраймыз. Қарағандылық жұртшылықтың көзайымын айналып үлгерген Мақпал Жүнісоваға арналған мерекелік шараға облыс әкімі қатысты. Нұрмұхамбет Қанапиялы бұл белгі өнерді дамытуға үлес қосқандардың сіңірген еңбегінің жемісі деді. Мақпал Мұхамедиязқызының атаулы белгісін біздің қалада ашылуы қарағандылықтардың әйгілі әншіге деген махаббатының көрінісі, оның отандық өнерді дамытуға қосқан үлесі деген құрметі. Қазақстанда тұңғыш ашылған Қарағандылық аллеяда танымал әншінің есімі жұлдыздай жарқырап, қала тұрғындарының көзайымына айналады деген сеніміміз мол. Аталған марапатқа ие болған өнер иесі барша жиналғандарға, шараны ұйымдастырушыларға алғыстарын білдірді. Мұндай күтпеген мәртебенің тосыннан қосылғанына дән риза. Мен сіздердің жүректеріңізде ерекше бір орын алдым деп ойлаймын. Сондықтан да әрине өз елімде осындай Жұлдыздар аллеясының болып тұрып, менің атымның болмай қалуы мүмкін емес еді. Ерте ме кеш пе бір берер деген жүректе өзімнің ойымда болып жүрді, бірақ ешқашан маған жұлдыз беріңдер аллеяны деп айтпаған едім. Сіздерге көп рахмет, мені ескеріп берілгендеріңізге. Халықтың ыстық ықыласына бөленіп жүрген Мақпал Жүнісоваға бұл жолда көрермендер аз келген жоқ. Әншінің әуелеткен әсем әндерін жұртшылық бірге қосыла орындады. Концерттік шарадан соң жиналған жұрт өздерінің сүйікті әншісімен Жұлдыздар аллеясына бет алды. Ондағы ашылған жұлдыз белгісіне әнші өзі келіп естелік суретке түсті. Бұл белгіні алуда Мақпалдың сіңірген еңбегі зор дейді анасы. Одан мақтанбағанда кімге мақтанам менің? Мақпалым жұлдыз десең жұлдыз құлыным. Осы дәрежеге жеткізген Мақпалыма қуаныштымын. Бақытты қыз болсын. Осы халқыма, еліме рахмет айтамын. ...2007 жылы ашылған аллеядағы жұлдыздар белгісін иемденгендердің қатарында Бибігүл Төлегенова, Роза Рымбаева, Ескендір Хасанғалиев, Қайрат Байбосынов сынды қазақ өнеріне мол үлес қосып жүрген өнер майталмандары бар. Енді оның қатары тағы бір есіммен толықты. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қала және аудан әкімдерінің аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков сынға алды. Облыс әкімшілігіндегі кезекті отырыста шенеуніктерге үлкен мін тағылды. Олар мемлекеттік бейнелемелердің стандарттарын бақыламайтын болып шықты. Күн тәртібіндегі қаралған басты мәселе мемлекеттік елтаңба мен рәмізге қатысты болды. Ағымдағы жылы өңір бойынша барлық аудандар мен қалаларда мемлекеттік елтаңбаны қолдануды бақылауға алу шаралары қолға алынған болатын. Тіпті арнайы бекітілген жоспарға ақпараттық үгіт-насихат тобының да жұмысы кірген. Бірақ өңір басшысы тек қана қойылатын сұрақтар емес, бұл мәселеде бірігіп қабылдайтын шешім маңызды екенін баса айтты. Сіздерден қазір тек қана сұрақ қою емес, оны шешу қандай жолы бар екен, өздеріңіздің ойларыңызды анық айтып, жазбаша беріп, осы жұмысқа қатысуыңыз керек деп ойлаймын. Бірінші жетекшінің бұйрығымен әрбір мемлекеттік органдарда қызметкерлер елтаңбамен рәмізді дұрыс орналасуын қадағалау қажет. Мамандардың айтуынша барлық 43 ведомство аралық құрылымдарда мемлекеттік таңбалар дұрыс қолданылады. Сондай ақ биылғы жылы мерекелік шаралар да өте көп. Сондықтан да еліміздің басты белгілері қойылатын ілкімді жаңалықтарға аса үлкен мән берген жөн, деді Нұрмұхамбет Әбдібеков. Қандай ойларыңыз бар, ортаға салып, оны талқылап, жан-жақты тиісті шешім қабылдайтын болып отырмыз. Әрине, бұл мәселе ол оңай мәселе емес. Өздеріңіз де оны білесіз.
жергілікті жерде жұмыс істейтін болып атқасын. Мемлекеттік елтаңбамен рәмізге байланысты туындаған жайттарды аймақ басшысы қатаң бақылауға алатынын ескертті. Жиын соңында барлық қатысушыларға қажетті тапсырмалар берілді. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Галвин. Оконные системы А-класса. Долговечность 60 лет. Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Для тех, кто ценит качество. Вакцинация против инфекционных заболеваний – очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения. Пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду не буду, не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Қарағандылық жас дарындардың білім деңгейін анықтайтын білімпаздар сайысы өз жалғасын табуда. Аталмыш ойын қаламызда 2002 жылдан бері өткізіліп келеді. Мыңдаған сайыскерлер қатысқан шарадан қаламыздағы екі мектептің оқушылары да қалыс қалған жоқ. Бұл жолы 93-ші және 45-ші мектеп гимназияларының білімпаздары жарысқа түсті. Білектісі бірді, ал білімдісі мыңды жыққан интеллектуалдық ойынға мектеп оқушылары және студенттер де қатыса алады. Бұл жолы екі командаға берілген тапсырма қойылған сауалдарға үш тілде еркін жауап беру болды. Басты мақсат оқушылардың түрлі пәндерден алған білімдерін жинақтау, жүйелеу болса, міндет интеллектуалды ойындарды өткізу арқылы оқушылардың білім деңгейінің негізін қалыптастыру болып табылады. Бұл балалар әрине дайындалып, әрине өзінің қазақ тіліндегі, орыс тіліндегі, ағылшын тіліндегі білімдерін көрсете алып тұр. Ал енді оған қосымша бұл неміс тілінде білгенін көрсетіп тұр жастар, француз тілін және басқа өздерінің ана тілін, мысалы корейс тілін және де испан тілін. Осындай қызықты шаралар әрине жастарды қызықтырады. Екі команда білім сайысы барысында өзара тартысқа түсті. Қандай қиын сұрақтар қойылса да, қатысушылар еш қысылмастан жауап берді. Бірнеше деңгейлерден сүрінбей өткен білімпаздар қарсыластарына жеңісті қолдан бермеуге тырысып бақты. Айта кету керек, бірлігіштер бас қосқан сайысына музыкалық білім де сарапқа салынды. Кітапхана қабырғасында өткізіліп жатқан шара бірінші рет ұйымдастырылып отырған жоқ. Сондықтан да оған қатысам деген талапкерлердің жасы 15-23-ке дейін болуы керек. Білім алаңында бақ сынасқан топтардың арасында тең түсетін жағдай көп кездеседі. Бұл жолы да дәл солай болды. Қорытынды есеп бойынша тең түскен екі команда да жеңімпаз атанды. Әрбір қатысушыға дипломдар мен грамоталар тапсырылды. Ал ойын тақырыбына орай екі команданың топ басшысына ең басты сыйлық ретінде кітап табысталды. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспанов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қарағандылықтар қолдан жасаған құстарды әуеге ұшырды. Демалыс күндері жасанды ғарыш кемелері, ұшақтар оңтүстік шығыс ықшамауданының көгінде қалықтады. Батпырауық фестивалін Сарыарқа дарыны облыстық білім басқармасымен бірге ұйымдастырды. Батпырауықтар әртүрлі үлгіде жасалған, сатып алғандар да қолдан жасағандар да бар. Тіпті кейбіріне Нүркен Әбдіров, Талғат Бегелдиев сияқты ұшқыш батырлардың есімдері жазылған. Сайысқа 8-ден 16 жасқа дейінгі балалар қатысты. Қаражал қаласынан келген Асхат Хайруллин 13 жаста. Батпырауығын сыныптастары сынып жетекшілерімен бірлесе өздері дайындапты. На материал
өзіміз сатып алдық. Сосын бізде класта қыздар бартында, сордан тігінші машина бар. Сонымен қыздар тігіп берді бізге. Ана сабандарды біз мұғаліммен даладан бар тері әкелдік. Сосын үйсіп қойдық. Ана ленталар, қазымғы ленталар ғой. Өзіміз қолданыстаған. Ана жіптер. Қазымғы жіптер. Барлық қолданыстылған. Аймағымыздағы мектеп оқушылары жазда Қазақстанның қалаларында болған әртүрлі байқаулардан жүлделі оралды. Қарағандылықтардың интеллектуалдық қабілеттері мен шеберліктерін өзгелер де мойындаған. Осына оқушылардың арасында Батпырау фестивалі облыстық деңгейде алғаш рет өткізілді. Фестивальдің ең алғашқы мақсаты балалардың патриоттық сезімін ояту және Ұлы Отан соғысқа қатысқан ардагерлеріміздің арқашанда есте қалуы. Сондай мақсатпен өтуде. Барлық балалар жеңіске жетуге тырысты. Оқушылардың алдыңғы саптан көрінуіне сынып жетекшілері де көмектесті. Жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар мен дипломдар тапсырылды. Ең үздік деп танылғандар 5 номинация бойынша марапатталды. Фестивальге балалар Балқаш, Қаражал, Шахтинск, Қарағанды қалалары мен Асакаров, Нұра аудандарынан да келген көрінеді. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Теміртау қаласында қазан айынан бастап қызылшаға қарсы қайта екпе жүргізіледі. Вакцина 15-19 жас аралығындағы жасөспірімдерге арналған. Мұндай жұмыстар жыл басынан бері атқарылғанмен оң нәтиже көрсете қоймаған. Қызылша дертінің өршуіне байланысты қайта емдеу жұмыстарын қолданбас бұрын дәрігерлер профилактикалық шаралар өткізді. Саламатты өмір салтын қалыптастыру орталығының профилактикалық жұмыстарына Теміртаудағы медицина колледжінде қолдау білдірді. Болашақ дәрігерлер тұрғындарға вакцинаның ауруға қарсы ықпалын және күресу жолдарын түсіндірді. Олар шағын кітапшалар таратып, оқу орындарында студенттермен әңгімелер жүргізді. Бұл вакцина өмірлік иммунитет береді. Сол үшін бұл вакцинаны обязательно алу керек. Бұл жаңағы болашақ аналарға да аналы болады ғой қыздар, соған да керек. Егер де бұл вакцинаны алмаған жағдай жаңағы қауіпті ауруларға шалдығады. Мамандардың айтуынша, түрлі вирустардың тарауы аймағымызда да қызылша дертінің көбеюіне әкелуде. Қызылша да ауа арқылы тарайды. Егер алдын ала сақтанбаса, қаупі де күштірек. Оның ауру әдістері де әртүрлі. Адамның қызуы жоғарылап, денесі сіресіп, көзге де әсер етеді. Асқынып кетсе, өлімге де соқтыру мүмкін. Мамандар қазан айының басында қайта егу жұмыстарына дайын отыр. Бірнеше рет емдеу шаралары Денсаулық сақтау министрлігінің соңғы бекіткен ережесі бойынша сондағы талаптар ескеріле отырып атқарылады. Жаңабек Наров, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бас бостандығынан айырылған азаматтар енді кеңсе аралап өз құқықтары жайында мәліметтерді өздері іздемейді. Инспекторлар олардың өмірін жақсартып, түзу жолға салу үшін үйлерді өздері аралап, барлық мәліметтерді таратуға көшіпті. От басып қателікке ұрынған азаматтар сол арқылы еңбекке де араласа алады. Төбелес үшін темір торға түскен Александр Асадши түрмеден момындығы үшін уақытынан бұрын шығыпты. Бірақ бас бостандығы толық бос емес. Айына тіпті аптасына инспекторлардың дізіміне тіркеліп, қарасын көрсетіп отыруы заңды көрінеді. Төрт қабырға суық төсектен беті қайтқаныма әйтеуір тәубама келдім дейді. Отбасын құруды армандап жүр. Барлық адам қателеседі. Мен қазір сүйіктімді кездестірдім. Отбасын құрсам деймін. Жұмысым да жақсы. Аяғы шалынған бұл азаматтардың көбі қазір еңбекке араласқан тұрақты жұмыстары бар. Құжаттарын рәсімдеу үшін де инспекторлар жүгіретінге ұқсайды. Сол арқылы олар уақыттарын үнемдеп, пайдалы кеңестерге қанық болады екен, әсіресе өз құқықтарын алға тарту кезде. Қолданылған шаралар жаза түрлеріне сотталған азаматтарға бас бостандығынан айыру мекемелеріне мерзімінен бұрын шартты түрде босап шыққан азаматтарға және әкімшілік бақылау орнатылған азаматтарға мемлекет тарапынан әлеуметтік құқықтық көмек көрсетілуде. Мейірімділікті ту еткен қоғамдық орталықтары да мінез құлықтарын өзгертулеріне кеңес берді. Психолог мамандары мінезінде ауытқуы бар азаматтарға қосымша тағы көмек қолын созамыз дейді. Ал бас бостандығы шектеулі азаматтар көрсетілген өкініш фильмінен құлаудан соң тұруға болатынын түсініп қайтты. Гүлезе Мерханқызы, Олжас Қаппасов, Арман Артаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Қарағандылық арнайы үйретілген ит қылмыскерді анықтауға көмек көрсетті. Винс лақабатымен танылған жануар кісі өлімі болған үйге полиция қызметкерлерін алып келген. Бұл жағдай 16 қыркүйек күні орын алған. Қаламыздағы үйлердің бірінде ерлі зайыптылар ер адамды қонаққа шақырған. Араққа сылқия той болған олардың арасында түсініспеушіліктен жанжал туындайды. Нәтижесінде қонақты соққының астына алған, қарсылық көрсетпеген оны гаражға апарып, өртеп жіберген. Жедел құрықтау тобы аталған қылмыскерлерді иттің көмегімен тапты. 16.09.2015 жылы мен Винс атты итпен жедел іздестіру тобына түстім. Жедел іздестіру тобында өлтіру фактісі бойынша қылмыс болған жерге шықтық. Қылмыс болған жерден баста Винс атты ит із алды. Із кесу бойынша Винс бір шақырымдай жер жүріп, қылмыскерлердің отырған үйге дейін апарды. Шахтер командасы қызылордалық Қайсардан айласын асыра алмады. Чемпионаттың 26-шы тур аясында өткен матчта екі команданың таразы басы тең түсті. Ойын басталысымен қайсарлықтар тыңғылықты дайындықтарын көрсетіп бақты. Шахтер алаңындағы соққыларын үдете түсті. Ойынның 9-шы минутында қайсарлық аяқ топшылар алғашқы бұрыштаманы орындады. Алайда бұл әрекеті сәтсіз шықты. 13 минутта шахтерліктердің шабуылымен Евгений Каструктың тепкен соққысы қақпадан биігірек кетті. Он екінші минутта Максим Фищуктың сол жақ бүйірден көтерген добын Финонченко қақпаға баспен салмақ болған, алайда бұл да іске аспады. Матчтың алғашқы голын 31-ші минутта қызылордалықтар салды. Комбинациялық шабуылдың қарқынымен үдеткен аяқ топшылардың әрекеті Молдағараевтың қақпаның саңғалған нәтижелі соққысына ұласты. Ойынның бірінші таймы екі команда үшін де шиеленісті өтті. Матчтың екінші кезеңінде кеншілер таразы басын тең түсіру үшін бірқатар қауіпті соққылар жасады. 53-ші минутта Максим Фищук белгіленген аймақтан Пряткин қақпасына гол салды. Ойынның негізгі уақыты аяқталғанша шахтерліктер жеңісті өз қолдарына алуға тырысты. Алайда төрешінің сықырығымен тоқтаған ойын тең түсті. Бүгінгі ойынды бірнеше бөлікке бөлер едім. Алғашқы бөлігінде аса ойын өрнегін көрсете алмадық. Кейінірек команда жақсы ойнады. Негізінде біз жеңеміз деп үміттенгенбіз. Алайда үміт ақталмады. Жерлестеріміздің келесі ойыны 27 қыркүйек күні Тараз командасымен өтеді деп жоспарланып отыр. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қыркүйектің 24 мен 26 аралығында Құрбан айт мерекесін атап өтуге байланысты мал сою орындары белгіленді. Қала әкімдігінің шешімімен Гоголь көшесі 23-2 Арай кезет кәсіпорнында және Көкпекті ауылы Заречная 1 көшесінде Алтын сайлау облыстық көтерме коммуналдық сауда базарында құрбандық шалуға рұқсат беріледі. Майқұдық елді мекеніндегі автобекеттен Алтын сайлау базарына нөмірі 71-ші автобус жүреді. Мал соятын пункттерде қажетті жабдықтар қамтылған. Онда ветеринарлық, санитарлық тиісті міндеттердің барлығы ескеріледі. Тиісті талаптар заң аясында жүзеге асырылады. Ардақ тағай аптаның басы дүйсенбіге келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.